отстанған қазақ ол жойылған қазақ деген сөз. Осыны ұмытпау керек. Өзінің ана тілін білмеген ол түрі ғана қазақ болды. Оның болмысы қазақ болмағаннан кейін ол қазаққа қызмет ете алмайды. Орыстандырудың басты мақсаты да осы болатын негіз. Кезінде коммунизм деп өтірік ұрандатқанның ең астарындағы мәселе осы коммунизмге біз жеткен жоқ. Топ бар. Біреуі шенеуніктер, басқа мемлекет қызметкерлері, олар қазақ тілінің дамуына қарсы. Себебі олар білесің ғой, көріп отырсың ғой, парламентке келген уақытта сөйлей алмай ыңырсып отырғандардың бәрін. Олар қазақ тілі келсе ертең далада қалатындарын біледі, сондықтан барынша. Екінші мәселе орыстанып кеткен қазақтар. Біздің өзіміздің орыстанып кеткен қара көздер. Осы екі топ қазақ тіліне қарсы жұмысын істеп жатыр және бұлардың қолында билік бар. Бұлар не дейді жаңағы қоғамның белсенділері бізден гөрі. Кем дегенде бір чиновниктердің өздері енді миллионның үстінде ғой. Ал жаңағы орыстанып кеткен қазақтарда бірақ бұлар паровоз сияқты. Бұлар алда, олардың қолында билік бар, олардың қолында ақпараттық құралдар бар. Олар бірімен бірі бірігіп ойнап отыр. Ал қазақтар қарапайым үйде не дейді жаңағы біреу балық ұстап өмір сүріп жатыр, біреу мал бағып өмір сүріп жатыр, бұлар саяси қоғамдық өмірге араласпай жатыр. Сондықтан біздер көп шығармыз, бірақ көп болсақ та біздің күшіміз жоқ. Сондықтан бұл топ орыс тілді топ Қазақстанда қазір не дейді үстемдік алып отырған уақыттарда қазақтың олар жүргізбеуге тырысады, жүзеге аспауға тырысады, қазақ тілін құртуға тырысады. Енді 20 жыл егер осылай жағдай болып тұрсақ, референдумға орыс тілі мемлекеттік тіл болып болады, қазақтың алып тастаймыз дегенде 20 жыл деген қоюға әбден болады. Соңғы уақыттарда бәрі айтып жатыр ғой, жаңағы қазақ мектептеріне беру азая бастады қазақтардың балдарының.